Еліміздегі уран сақтайтын халықаралық қойма екі айдан кейін жұмысын бастайды. Осы үшін Қазақстанға арнайы келгелі жатқан МАГАТЭ мүшелері Өскемендегі үлбі металлургия зауытының жанынан салынып жатқан уран банкін ресми түрде ашпақ. Энергетика министрлігі әлемдегі артық уранды сақтайтын қойманың қоршаған ортаға еш зияны жоқ деп сендіруде. Алайда экологтар апат болса банктің адам өміріне аса қауіпті деп дабыл қағып отыр. Әлемдегі артық уранды сақтайтын қойма құру туралы үкіметтің өзі 8 жыл бұрын ұсыныс жасаған болатынын сөйтіп, шенеуніктер Семей мен Өскеменін арнайы жерде бөлді. Атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік ұзақ ойланып, ақыры үлбі металлургия зауытының жанынан банк құру туралы шешім қабылдайды. Енді бірнеше айдан соң еліміздің шығысындағы сол қоймаға әлемнің түкпір-түкпірінен 90 тонна төмен байытылған уран келеді. Бұл әлемде теңдесі жоқ жоба. МАГАТЭ-ге мүше елдердегі атом электр станцияларын ядралық отымен қамтамасыз ету үшін құрылды. Қазір қоймадағы құрылыс жұмыстары аяқталып қалды. Тамызда МАГАТЭ мүшелерінің қатысуымен ресми ашылуы болады. Уран Қазақстанға арнайы контейнерлермен тасымалданады. Шенеуніктер мұны радиоактивті қалдықтармен шатастырмау керек дейді. Яғни ол қоршаған ортаға адамдардың денсаулығына қауіпті емес деп сендіреді. Дегенмен мамандардың пікірі басқа. Өзі қатерлі зат қой. Қатерлі зат ол енді сол жолда келетін кезде аварияда болуы мүмкін. Көлік аударылуы да мүмкін, біреуінің соқтығысуы да мүмкін, сосын небір жағдайлар болуы мүмкін. Сондықтан оның қауіпсіздігін бақылау үшін меніңше өте үлкен күш керек. Қойма атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің меншігінде болады. Экспорт-импорт қауіпсіздікпен бақылауға да осы ұйымның өзі жауапты. Жобаға ақш біріккен араб әмірліктері кувейт пен еуроодаққа мүше мемлекеттер қаржы салған. Бұл қоймадан Қазақстанға бір тиында пайда жоқ, тек болашақта атом электростанциясын арнап отын өндірсек, МАГАТЭ қолдау көрсетеді деген үміт қана. Ал банктегі уран әлемде тапшылық болған жағдайда ғана пайдаланылады. Бірақ әзірге уран дефицит емес, керісінше оның көлемі сұраныстан артық болып отыр. Салдарынан аталған металдың бағасы төмендеп кетті. Тіпті былтыр еліміз уран өндіру көлемін 22 мың тоннаға қысқартуға мәжбүр болыпты. Бағасы әлемдік нарығында бағасы 40%-ға төмендеп кетті. Сондықтан қаңтар айында тиісті шешім үкімет қабылдады. Биыл Қазақстанның уран өндіретін компаниялар өз өндіретін көлемін 10%-ға азайтты. Яғни Қазақстан уран көлемін азайту арқылы әлемдік бағаға әсер етіпті. Ал соңғы кезде бағасы түсіп жатқан мұнайға қатысты үкімет әлі нақты шешім қабылдамаған қаралтының өндірісін қысқарту оңай болмайтын сияқты. Дегенмен бұл мәселені энергетика министрлігі мамырдың соңында өтетін ОПЕК жиынында талқыламақ. Бұл инициативаға қосылып, бірақ өз үлесімізді тиісті осы 24-25 Венада болатын отырыстарда біз талқылайтын боламыз. Сонан кейін біз өз позициямызды айтамыз, сонан кейін шешім қабылдаймыз. Бұған дейін мұнай экспорттаушы мемлекеттер өндірісті 3-4%-ға қысқартып, бағаны сәл де болса көтерген екен. Енді бұл жолы барлығы бірдей оңай келсе қоймайтын сыңайлы өндірісті қысқарту экономикасы қара алтынға тікелей байланысты Қазақстанға да тиімсіз. Жаудыр Оразхан, Бағлан Егіліков, Саят Астанов, КТК, Астанадан.